Здравствуйте, дорогие участники, дорогие подписчики нашего онлайн-курса, нашего Инстаграма. Добрый вечер. Как у вас дела? Здравствуйте, Гульнар. Здравствуйте. Как у вас дела? Добрый вечер. Пусть еще немного участников соберется, потом мы начнем, да? Нашу сегодняшнюю тему. Склонение имен существительных. У меня все хорошо, у вас как дела? Хайырлы кеш, құрметті қатысушылар. Қалдарыңыз қалай? Қазір тағы да кішкене адамдар қосылсын, сосын бүгінгі тақырыбымызды бастаймыз. Мен сіздерге Малика Алтынбек. Менің есімім Малика Алтынбековна болады. Мен осы онлайн-курста мұғалім болып жұмыс жасаймын. Добрый день емес, уже добрый вечер болып жатыр, а? Сағат уже сағат. Здравствуйте. Сегодняшняя наша тема называется «Склонение имен существительных». Бұл тақырыптан көп қатысушылар қателік жасайды, падежге байланысты тақырып, көп адамға қиын боп келеді, сол үшін осы тақырыптың басын ашамыз бүгіне, дұрыстап түсініп аламыз. Қатып қалып жатыр, қазір енді қатпайтын болады. Добрый вечер! Меня зовут Малика Алтынбековна, я являюсь преподавателем русского языка в нашем курсе Nazar Education. Если у вас есть какие-то вопросы касаемо нашего курса, то можете задавать, я вам обязательно отвечу. Всегда пожалуйста. Так. Тағы кішкене адам жиналам дегенше, сіздерде курсқа байланысты сұрақтарыңыз болса, сол сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Бұл жерде біздің курсқа әлі қатыспаған қатысушыларымыз бар шығар мүмкін. Сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Примерно бір 5 минуттан кейін, болмаса 3-4 минуттан кейін бастаймыз сабағымызды. Сіздер негізі қай тақырыптан қиналасыздар орыс тілінде? Орыс тілі оқу барысында неден қиналасыздар мысалға? Сабақ өтесіз бе сонда дейді. Я бір тақырыпты бүгін ашамыз. Склонение имен существительных дейтін тақырыбымыз бар, я? Курс декабрьге дейін бағасы өсіп кетпейді ма дейді. Дәл қазір карантинге байланысты біздің орталық скидка жасап жатыр, я? Ол қысқа дейін созылады деп айта алмаймын. Здравствуйте, дорогие участники! Добро пожаловать на наш прямой эфир. Есть еще какие-то вопросы касаемо курса? Давайте теперь с вами. Разговорный дан. Дальше вопрос, где у вас? Предлог деген тақырыбы дейді. Хорошо, сіздер қиналатын тақырыптарыңызды айтыңыздар, сосын біз ертең тағы да прямой эфир жүргізетін кезде сол тақырыптарды қозғайтын боламыз. Орыс тілді нөлден бастап үйреткім келеді балама дейді. Әрине, орыс тілді нөлден бастап үйретсеңіз болады, бізде нулевой уровень бар. Мен өзім базовый бастапқы деңгейдің мұғалімі боламын. Одан бұрын нулевой уровень бар. Ол жақта мүлдем орысша түсінбейтін қатысушылар қатысады.
здесь только участники дейді. Бұл жерде біздің инстапарақшаның қатысушылары да бар. Ну, техни подписчиктері бар. Базовыйдан басқа қандай курс бар дейді. Бізде бірінші ол нулевой уровень. Русский язықты мүлдем түсінбейтін, сөйлеген, естігенді мүлдем түсінбейтін адамдарға арналған, я, базовый, ой, точнее, нулевой уровень. Ал базовый уровень ол уже более-менее түсінетін, бірақ өзін ойын жеткізе алмайтын, сөйле алмайтын адамдарға арналған базовый уровень бар, я. Еще одан кейін продвинутый уровень бар. Ол жақта біз уже профессионально жұмыс жасаймыз, әртүрлі бағытқа байланысты, тақырыптарды қозғайтын боламыз. Научный жақты, я? Сол жақты қозғаймыз. Одан кейін бізде индивидуально оқуға болады. Ол жақта уже сізбен бөлек жұмыс жасайды, жеке жұмыс жасайды оқытушы. Айына 18 рет сіздер, өзі индивидуально курс 1 ай болады. Оның ішінде 18 сағаты сіздерде через видеозвонок өтеді сабақ. Сосын сіздерге плюс разговорная группа тегін жүреді. Еще бізде продвинутый курста сіздер аптасына 3 рет мұғаліммен кездесесіздер зуммен. 3 рет аптасына, ойлаңыздар. Так. Кешегі сабақты түсінбедім, түсінбеді айтсам дейді. Ол қай сабақ? Оған қалай жазыламыз нулевой уровеньға дейсіз ба? Біздің дайректке жазыңыз, номеріңізді қалдырыңыз, сіздермен менеджер хабарласады. Және уже бүгін төлем жасасаңыз, ертең нулевой уровеньнің сабағын бастап кете аласыз. Мен неге базаға қосып қойды дейді. Онда сіз өзіңіздің оқытушыңызға жазыңыз, сізді нулевой уровеньге ауыстырады. Ол курстарға бөлек қатысамыз ба дейді. Әрине бөлек, егер қатысқыларыңыз келсе, жазғыларыңыз келсе, онда біздің дайректке жазсаңыздар болады. Төлемі қанша? Бағасы бойынша мен нақты білмеймін, сіздер оны менеджерден біле аласыздар. Сол үшін біздің дәйірікке шығып, өздеріңіз номерлеріңізді қалдырсаңыздар. Так, осы көшпен сабақ беруге болама, 76 сағатқа толама дейді. Біз сіздерге, егер біздің толық курстарды өтетін болсаңыздар, барлығын өтетін болсаңыздар, продвинутый уровеньға дейін өтетін болсаңыздар, сертификат алып, жұмысқа тұра аласыздар. Егер курс керемет дейді, рахмет көп-көп. Онда біз бүгінгі тақырымызды бастай береміз бе? Тағы да сұрақтарыңыз бар ма әлде? Бір жарым айда точно результат болады ма? Результат болады, егер сіз өзіңіз де тырыссаңыз. Бүкіл тапсырманы уақытылы орындап отсаңыз, әрине результат болады, керемет результат болады. Базовыйдан жоғарғысы бар, ол продвинутый курс. Сәлеметсіз бе, Асия, көп-көп рахмет, ұнағанына өте қуаныштымыз. Үлгермей жатырмын. Күніне бір сағат кемінде бөлуге тырыс, уақыт бөлуге тырысыңыздар, хорошо? Сәлеметсіз бе, нақты сабақ қашан басталады дейді. Бүгінгі прямой эфирдің сабағын айтасыз ба? Ондай болса, қазір 1-2 минутта бастаймыз. Назар учебный центріне алғыс айтамын дейді. Сізге көп-көп рахмет. Так. Сабақ бастай береміз бе? Хорошо, онда сабақ бастаймыз. Пока что бізде курс жайлы сұрақтары болды, соларға жауап бердік. Ал қазір уже сабақ бастаймыз, бүгінгі тақырымызды бастаймыз. Бүгінгі тақырымыз склонение имен существительных. Бұл курс туралы сіздер естідіңіздер ма негізінде? Осыған дейін. Осы тақырып туралы.
Так. Құрметті қатысушылар, сіздерге біздің курстың ұнағанына өте қуаныштымыз. Ал қазір бүгінгі тақырыбымызға көшейік. Хорошо? Склонение имен существительных. Білесіздер ғой? Естідіңіздер, осыған дейін бұл тақырыпты. Сіздерге түсінікті ма, негізі білесіздер ма осы тақырыпты? Әлде қиын ба сіздерге? Бұл тақырып бізде тікелей падеждерге байланысты тақырып, иә? Падеждерге байланысты. Падеж дегеніміз қазақшаға септіктер. Қазақшаға септіктер. Так, кеттік. Міне, склонение – это изменение существительных по падежам, иә? Так, сонда бұл біздің септікпен түрленуі, септік бойынша түрленуі, склонение дегеніміз. В русском языке есть три основных типа склонения имен существительных. Это первое склонение, второе склонение, третье склонение. Орыс тілінде өзі үш түрі бар склонениені. Ол бірінші склонение, екінші склонение, үшінші склонение деп бөледі орыс тілінде. Не үшін негізі шығарған склонение деген нәрсені, склонение вообще не үшін керек бізге орыс тілінде, осы туралы ойландыңыздар ма сіздер негізінде? Білесіздер ма не үшін керек екен склонениенің? Так, склонение бізде падежде сөзді септейміз ғой. Сөзді септейміз орыс тілінде, иә? Именительный падеж, родительный падеж, дательный падеж, винительный падеж, творительный падеж и предложный падеж бар бізде орыс тілінде, иә? Қазақ тілінде жетеу болса, бізде орыс тілінде 6 падеж бар. Енді сол 6 падежге қойғанда, біз әртүрлі сөзді қойғанда падежге, біздің сөздеріміздің окончаниесі, жалғаулары әр сөздікі әртүрлі болып шығады, иә? Сол үшін біз нақты білмейміз, қай сөзіміздің жалғауы қалай жазылу керектігін қате жібереміз көп жерден, иә? Сол үшін соны нақты біліп алу үшін, қай жерде қандай жалғау болатынын нақты біліп алу үшін біз осы склонение деген нәрсені қолданамыз. Орыс тілінде сол үшін шығарылған. Сол үшін шығарылған. Енді бізде склонениенің үш түрі бар. Бірінші склонение, екінші склонение, үшінші склонение. Склонениені қалай анықтаймыз? Біз оны бірінші сөзімізді бастапқы түріне қойып аламыз. Сонда именительный падеж бар ғой бізде бастапқы түрі, атау септігі, қазақ тіліндегі атау септігі, ол бізде именительный падеж. Сол септікке қойып аламыз бірінші склонение анықтау үшін. Одан соң оның соңдағы жалғауына қараймыз, окончанияға қараймыз. Окончаниямыз қандай болса, соған қараймыз. Содан кейін род, мужской род, средний род, женский род деген бар, иә, бізде, иә, орыс тілінде білесіздер ғой барлықтарыңыз. Соған қараймыз, үш родқа қараймыз. Сонда енді склонениені табу үшін, қай склонениеге жататынын білу үшін бізге род керек, сөзді атау септік именительный падежге қоюымыз керек, және оның сөздің окончаниясына қарап осы үш нәрсені жасап біз сөздің қай склонениеге жататынын біле аламыз. Енді три склонения имен существительных. Міне, первое склонение, второе склонение и третье склонение. Бірінші склонениеге не жатады, қандай сөздер жатады, соны анықтап біліп алайық. Бірінші склонениеге бізге мужской род және женский родтың сөздері жатады. Мужской родқа қандай сөздер жататынын білесіздер ғой? Мужской родқа окончаниясы а мен яға бітетін сөздер жатады, иә? Және мужской родқа ер адамға байланысты сөздер жатады, мысалға папа, дядя, иә, дедушка деген сөздер
барлығы жатады мужской ротқа. Ал женский ротқа әйелге қатысы бар сөздер жатады. Мысалға мама, тетя, я, осындай сөздер жатады. Және амен, яға аяқталатын сөздер жатады. Да, мы обязательно сохраним прямой эфир, не волнуйтесь. Енді бірінші склонениеге мужской рот, женский роттың сөздер жатады. Олардың окончаниесі а, я. Например, юнош, юноша, дядя. Птица, земля. Именно осы сөздер первый склонник жатады. Жаттабалыңыздар. Соңында біз бір сөзді осы склонениесін анықтайтын боламыз, я? Сол үшін дайын отырыңыздар. Есте сақтап қалуға тырысып отырыңыздар. Керек жерін скриндап алып отырыңыздар. Ал второй склонение дегеніз, екінші склонениеге мужской рот пен средний роттың сөздері жатады. Ол окончаниялары о, е және нулевое окончание. Нулевое окончание дегеніміз соңында ешқандай жалғауы жоқ. Я? Нулевое мәккезіне қап дейтін сөздер. Мысалға учебник деген сөзімізде соңында ешқандай жалғау жоқ. Я? Мысалға отец деген сөзіміз ода ешқандай жалғау жоқ. Ол нулевое окончание. Мужской род с нулевым окончанием осы екінші склонениеге жатады. Және средний род с окончаниями о, е. Оған қандай сөздер жатады? Зерно, счастье, зеркало деген сөзіміз бар, я? Осы сөздеріміз екінші склонениеге жатады. Есте сақтап алыңыздар, керек жерін скриндап алыңыздар. Және третье склонение дейді. Третье склонениеге бізде женский род. Женский родтың сөздері жатады. Бірінші склонениеде көрдіңіздер, женский родтың сөздері бар. Бірақ бірінші склонениеге біздің сөзіміздің окончаниесі а, я деген окончаниесі болу керек женский родымызда. Ал третье склонение, үшінші склонениемізде женский род тоже, бірақ мягкий знакпен бітеді. Мягкий знак, мысалы, дочь и рожь. Көрдіңіздер ма? Дочь и рожь. Осы сөздерде жатады женский родқа. Соль деген сөзіміз жатады третий склонениеге. Тоже женский род с нулевым окончанием. Ой, точнее, с мягким знаком в конце. Угу. Осыны есте сақтап алыңыздар. Скриндап алыңыздар. Соңында сұраймыз. Қай сөз, қай склонениеге жататынын. Хорошо? Міне, жаңа сіздерге айтып кеткенімдей, алгоритм действий при определении склонения имени существительного. Біз қандай сәрекет жасау керекпіз, чтобы осы зат есімнің склонениесін табу үшін. Бізде склонение деген қазақ тілінде жоқ, өкінішке орай. Өкінішке орай дегенде бір жағынан қуануға болады, просто бұл русский языкта өзі грамматикасы қиын русский языктың. Склонение деген нәрсе бізде қазақ тілінде жоқ. Орыс тілінде окончанияны дұрыс қою көп адамдарға қиын тиеді. Даже сол орыс тілінде көп жылдар сөйлеп жүрген адамдардың өзінде қате кетеді. Соңғы әрбі мягкий знак болса женский род бола ма дейді. Негізі мягкий знаққа байланысты оның соңында мягкий знак тұрса, ол женский род болуы мүмкін, және мужской род болуы мүмкін. Оның определенный правилалары бар. Оларды сіздерге сабақта үйретеміз. Так, определик. Енді айтып кетейін. Сіздерге не істеу керек осы склонениені табу үшін? Бірінші, сіз ол сөздің родын, род, мужской род, женский род, средний род. Осы үш родтың қайсы екенін біліп алуыңыз керек. Екіншісі, комментарий өшіріп тастайын қазір. Кеттік. Склонениені табу үшін, қай склонениеге, бұл сөздің қай склонениеге жататынын табу үшін бізге бірінші надо определить род. Мужской род па, женский род па, средний род па, қайсы екенін табуыңыз керек. Одан соң екіншісі, выделить окончание существительного в именительном падеже единственного числа дейді. Сіз сөзіңізді атау септігі деп айтамыз ғой қазақ тілінде, атау септігіне, точнее в русском языке в именительном падеже деп айтамыз, сол септікке қоюымыз керек бастапқы формасына, және
жекеше түрге қойып алуыңыз керек. Ол көпше түрде тұрмауы керек. Осыны есте сақтаңыздар. Және үшіншісі, сол жаңағы ротқа қарап, және окончаниясы жалғауына қарап, оны склонениясын анықтайтын боламыз. Ол түсінікті деп ойлаймын. Алда біз өттік, иә, міне. Сөз қандай окончаниемен қай склонениеге жататынын мына жерде айтып кеттім мен сіздерге. Мужской род, женский род деп, иә. Осыны есте сақтаңыздар. Енді қараңыздар. Мысалыға қалай табамыз? Тетрадь деген сөзіміз. Ана. Ана. Чья. Моя. Иә? Тетрадь чья. Моя. Женский родтың сөзі. Мәккезнаққа аяқталып тұр. Значит, бізгі бұл қай склонениеге жатады. Біз жаңа өттік, иә, қай склонениеге жататын. В именительном падеже единственное число нулевое окончание, значит, существительное тетрадь третьего склонения. Үшінші склонениеге жатады бұл сөзіміз. Осыны жақсылап түсініп алыңыздар. Енді міне, бізде 6 падеж бар. Ол именительный падеж, родительный падеж, дательный падеж, винительный падеж, творительный падеж и предложный падеж. Қазақ тілінде 7 болса, орыс тілінде 6. 6 септік бар. Және оның әрқайсысында белгілі бір предлогтар бар. Сол родительный падеждер міне жазылып тұр. Егер сіздер бұны білмейтін болсаңыздар, скриндап алып, жаттап алып отырсыңыздар. Бұл өйткені ең маңызды тақырыптардың бірі. Орыс тілінде бұларды дұрыс білмесеңіз, сіз бір жерде болмасын, бір жерде қате жасайсыз, бұларды білмесеңіз. Және сұрақтары, именительная поддержка кто, что, родительная поддержка кого, чего. Міне, бізде падеждерге көмекші сөздер бар. Именительный падежда есть, есть деген сөзді қолданасыздар көмекші ретінде, иә. Сұрақ қояр алдында осы көмекші сөздерді қолданыңыздар. Есть кто? Рядом с тобой есть кто? Деп сұрақ қоямыз. Рядом со мной есть мама деп айтамын, мысалға, иә. Родительный падеж нет. Именительный падеж есть болса, родительный падеж отрицание нет бол жүрет. Мысалға, нет чего? У меня нет чего. У меня нет сала ноутбука. У меня нет ноутбука. Бұл родительный падеждің сөзі. Және дательный падеж. Дать чему? Кому? Она дала книги кому? Своему брату. Көрдіңіз ба? Окончание брату. Дательный падеж кому чему? Окончаниесі у бітіп тұр жаңағы. Винительный падеж. Вижу кого что. Осы көмекші сөздерді жаттап алыңыздар. Вижу кого что. Вижу кого? Сестренку. Вижу что? Тетрадь, иә? Осылай, осы көмекші сөздерді қолданыңыздар. Вижу кого? Сестренку дегенде у деген окончание болды. Творительный падеж кем? Чем? Доволен кем? Братом. Ом окончание. Предложенный падеж. О чем? О путешествии. Көрдіңіз ба? Окончание әжерде әртүрлі. Әр падежде әртүрлі. Және енді қараңыздар мысалға. Мына жерде бірінші склонение деп тұр, екінші склонение деп тұр, үшінші склонение деп тұр. Соның астына қараңыздар, иә. Қазір мен сіздерге айтатын боламын. Мысалға, міне именительный падежге страна деген сөзді қойдық. Дом деген сөзді алдық. Степ деген сөзді алдық, иә. Страна деген сөзіміз женский родтың сөзі, иә, аға бітіп тұр. Ал дом деген сөзіміз мужской родтың сөзі, нулевое окончание жаңа сіздерге айтылды, иә, қандай сөздер жататынын. Степ деген женский родтың сөзі мәккезнақпен бітіп тұр, нулевое окончание. Енді қараңыз, осы үш склонениенің сөздерін осы падеждерге қойып шайық. Расклоняем эти слова. Страна деген сөзімізді родительный падежге қойсақ, нет чего, нет страны, ұйя окончаниясы, ұйға бітіп тұр. Родительный падеж, нет чего, нет дома. Көрдіңіздер ма? Страны дегенде ы деген окончание болды, дома дегенде а деген окончание болды. Ал степ деген сөзде нет чего, степи.
И деген окончание болып тұр. Үш сөзде үш түрлі окончание көрініздер ма? Бізге сол үшін де склонение керек. Біз родительный падеж болса, бір ғана окончание қоя салмаймыз, мысалға. Любой сөзді алып, соңына бірдей окончание қоя алмаймыз, мысалға. И деген окончание қоя алмаймыз барлығына, мысалға. Ойлаңыздар шықаны, странный деген сөзге и деген окончание қойсаңыз, страни болады, доми болады. Е? Ол дұрыс емес. Сол үшін де бізге оңайырақ болу үшін склонениені шығарған орыс тілінде. Үш склонениеге бөледі, в общем, орыс тілінде сөздерді. Одан соң разносклоняемые деген сөз тоже бар. Оған жататын сөздерді қазір сіздерге айтатын болам. Дательный падежде де тура солай. Дать чему? Стране, дому, степи. То же самое. Әр түрлі окончание е, у, и. Е, үшеуінде үш түрлі. Сіздер бұл склонениені білмесеңіздер, қалай қай жерде қандай окончание қою керектігін білмейсіздер, дұрыс па? Сол үшін де осы склонениені дұрыс біліп алайық. Винить что? Страну, дом, степь, көрдіңіздер ма? Мына жерде у деген окончание болды, ар жақта ешқандай окончание жоқ. Доволен чем? Страной, чем? Домом, степью. Бірінші склонениеде ой деген окончание болды, мында ом деген окончание болды, мында ю деген окончание болды. Предложный падеж. О ком? О чем? Думать о чем? О стране. Е деген окончание. Так. О доме болады. Е деген окончание. О степи. Я. И деген окончание. Вот. Осы үшін де бізге склонение керек. Енді. Міне. Қай падежда, қай склоненияда, қандай бізде окончание болады. Сол туралы бұл. Осыны скриндап алыңыздар, өте керекті ақпарат. Родительный падежда, сіздің сөзіңіз бірінші склоненияге жататын болса, және оны родительный падежге қою керек болса, сіз онда ы, и деген окончанияларды қолданасыздар. Мысалға, книга, я? Книга. Нет чего, родительный падеж. Нет чего. Книги. Кыдан кейін и әріпі кетті, я? Көрініз ба? Родительный падеж. Бірінші склонениеге қараңызды. Үй немесе и окончаниесі болады. Сонда бізде бірінші склоненияның сөзі книга. Аға бітіп тұр. Женский родтың сөзі родительный падежге қойсақ. Иге аяқталады. Книги. Да чему? Книге болады. Винить что? Книгу болады. Творить чем? Книгой. Көрініздер ма? Барлығының окончаниесі келіп жатыр мына. Мен қойып отырмын сіздерге. Окончаниесі түсіп жатыр, ә, бірге. Творить чем? Книгой. Доволен чем? Книгой. Ой, окончаниесі. Продолжный падеж. Думать о чем? О книге. Е окончаниесі. Көрініздер ма? Енді. Осыны скриндап алыңыздар. Міндетті түрде осыны қолданасыздар қазір. Болмаса жазып алыңыздар. Соңда біз бір сөзді талдайтын боламыз. Сол кезде осы сіздерге керек болады. Сіздерге барлығы түсінікті болып жатыр ма? Так, енді бізде тағы үш склонениядан бөлек разносклоняемые слова деген бар. Разносклоняемые существительные. Ол дегеніміз бұл сөздер үш склоненияның окончаниесі бола береді бұл сөздерде. Сол үш склонениенің жалғаулары бұл сөздерде бола береді, бұл сөздерде. Бұл сөздер именно бірінші склонение, екінші склонение, үшінші склонениеге ғана жатпайды. Сол үшін де бұларды разносклоняемые имена существительные деп айтады. Осы сөздер имена осыларды жаттап алыңыздар. Мяға бітетін сөздер, я? Время, бремя, вымя, знамя, имя, пламя, племя, семя, стремя, темя, путь, дитя. Бұл сөздер жаттап алу қиын емес деп ойлаймын. Есте сақтап қалуға тырысыңыздар. Скриншот жасап алыңыздар. Біз бұл сөздерге көп көмегін тигізеді.
Так. Сіздерге барлығы түсінікті болып жатыр ма? Разносклоняемые. Тағы да келген қатысушыларға қош келдіңіздер. Қайырлы кеш. Менің есімім Кенже Малика Алтынбековна болады. Мен осы Назар Education орталығында орыс тілі мұғалімі болып жұмыс жасаймын. Бүгінгі тақырымымыз разносклоняемые имена существительные. Ой, точнее, склонение имен существительных. Прямой эфир сақталады. Әрине сақталады. Егер кешігіп қалған болсаңыздар, осы сабақты қайттан қарай аласыздар. Склонение имен существительных, иә? Бізде басынан бастап қатысып отырған қатысушылар бар ма? Бар ғой, иә? Егер тақырыпты түсінген болсаңыздар, сіздермен біз ручка сөзін талдап көрейік. Ручка сөзін. Мен сіздерге ашып қояйын. Так. Міне. Осы сіздерге керек, қазір талдау барысында. Ручка деген сөзді талдайық. Ол қай склонениеге жатады? Оның окончаниясына қараңыздар, қай ротқа жататынын айтыңыздар. Бірге талдаймыз. Мен сіздерден жауапты күтемін. Ручка сөзі қай ротқа жатады, және окончаниясы қандай? Және қай склонениеге жатады деп ойлайсыздар? Бірінші склонение женский род. Женский дұрыс. Ручка что первая дейді? Так. Бірінші склонение женский род. Женский род. Керемет, жарайсыздар. Окончаниясы қандай ол сөздің? Бірінші склонение женский род. Тұрыс. Ол сөздің окончаниясы а, иә? Аға бітіп тұр. Енді кеттік. Именительный падежде ол что? Ручка болады, иә? Аға бітеді. Ол тура солай қалады, начальная форма. Енді родительный падежге қояйық. Нет чего? Айтыңыздар. Нет чего? Родительный падежда. Болды, түсіндік. Окончаниясы. А, дұрыс айтасыздар, барлықтарыңыз. Дұрыс емес, ручко емес. Нет, чего? Балапан, ручки дейді. Өте жақсы. Айнагүл, ручки дейді. Алтынай, ручки. Дұрыс. Менің оқушым жүр мұнда, Мұрат дейтін. Жарайсыздар, ручки. Нет, ручки. Керемет. Жарайсыздар. Дальше кеттік. Дательный падеж. Дательный падеж. Дать чему? Дать чему? Кеттік. Осы сөздің окончаниясын қойыңыздар ал. Нет чего? Ручки болды. Енді дать чему? Ручки. Атажанова. Керемет. Жарайсыз. Ручки, иә? Дұрыс, өте жақсы. Дальше. Винить что? Бұл жерде біз кого что деген сұрақ бар. Винительный падежда кого деп тірі жанға айтамыз, иә? Ал что деп жаны жоқ заттарға айтамыз. Винить что ручкамыз бізде жаны жоқ зат. Сондықтан что сұрағын қоямыз. Дательный падежда қандай болады? Агыты, абыты, ейгі, толған. Так, татика дейді. Біз қазір винительный падежді айтып жатырға, ә? Так, тағы да жауап күтеміз дейін. Ручкой деген дұрс емес. Дұрс емес. Винить что деген сұрақ қойып жатыр. Қараңыздар, енді сіздер айтыңыздар ғой, бірінші склонение дедіңіздер. Винительный падежді талқылап жатыр. Окончаниясына қараңыздар. Қараңыздар.
Вижу ручку. Вот, керемет, Балнура, молодец. Дұрыс. Өте жақсы жауап. Барлығын анықтап айттыңыз. Кеттік, творительный падеж. Творительный падеж. Доволен чем? Доволен чем? Так, осы сіздің окончаниесі не? Творительный падеж, а қандай окончание болады? Осыны айтыңыздар. Угу. Доволен чем? Қараңыздар, таблица қараңыздар. Творительный и бірінші склонение. Аха, керемет, жарайсыздар. Вип қанат, 08, Алтынай, АБД, Мереке, Сараукенова, Алтынай, Егі дейді. Рахат, Адлет, Аниза, Балнура, Инжес, Карлыға. Деп барлығын айтып отсам, қазір тосылмай дейді секілді. Жарайсыздар, өте жақсы. Бұнда дұрыс таптыңыздар. Түсінікті ғой, осы таблицамен қалай жұмыс істеу керектігін. Енді соңғысы. Так, предложенный падеж. Предложенный падежді қалай табамыз? О ком, о чем деген сұраққа жауап береді, предложенный падеж. Бізде ручка деген сөзіміз, сонда думать о чем. Таблицаға қараңыздар. Бұл жерде ойланатын түгі жоқ, а? На таблице сіздерге қалай жақсы көмектеседі, а? Керемет, жарайсыздар. Ең бірінші болып айтқан Атажанова, Алтынай, Ұлдар, Айнагүл, Асия, Татика дейді, Апспаева. Керемет, барлықтарыңыз дұрыс жауап беріп жатырсыздар, керемет. Өте жақсы. Сіздерге түсінікті деп ойлаймын, осы таблицамен қалай қолдану керектігін. Көріңіздер ма, осындай склонениеге бөлу арқылы сіздер қай падежда қандай окончание қолдану керектігін білетін боласыздар. Өздеріңізге жеңілдетесіздер. Сол үшін осы таблицаны жаттап алсаңыздар, өте жақсы болады. Иә? Yeah? Мхм. Барлықтарыңызға түсінікті болды ма? Күшті түсініп, өте рахмет. Өте рахмет деп. Көп-көп рахмет. Так, енді екінші склонение қойып көрейікші дейді. Жарайды, екінші склонение деп қойып көрейік. Так, қандай сөз алсақ болады? Угу. Дұрыс. Қазір. Жақсы. Дұрыс. Так, прямой эфир сақталады, я барлықтарыңызға сақталады. Сақталады. Бізге екінші склонениеге жататын қандай сөздер білесіздер сіздер ал? Айтыңыздаршы. Оған нулевое окончание және о, е деген әріптерге бітетін сөздер жатады. Мхм. Құрметті біздің курсқа әлі қатыспаған қатысушылар болса, сіздерді біз курста күтеміз барлықтарыңызды. Қандай сөздерді білесіздер? Екінші склонениеге жататын сөздерден. Море дұрыс. Тетрадь деген сөзіміз жатпайды. Сіз оны үшінші склонениен сөзін айтып жатсыз ғой. Вымя, имя ғаптетін сөздеріміз ол разносклоняемый существительный деп айттым ғой сіздерге. Кеттік. Небо деген сөз алайық, кім айтты? Татик айтты. Небо деген сөз алайық. Море, молоко, зеркало, окно, письмо, окно, карандаш. Керемет, жарайсыздар, барлықтарыңыз дұрыс айтып жатсыздар. Небо деген сөзді алайық.
Ал кеттік. Родительный падежге қояйық енді. Не бо? Нет. Чего? Не бо? Не бо деген сіздің окончаниесін дұрыс қойыңыздар. Ал кеттік. Осы екінші склонениені талқылайық сіздермен. Не бо деген сіз талдап жатырық біз қазір. Родительный падежге қойыңыздар. Нет. Чего? Угу. Дұрыс. Өте жақсы. Көрдіңіздер, е? Таблицаны дұрыс қолдана біліңіздер енді. Балапан Әділбек қызы. Алтынай. Якубова. Бірінші жауап берді. Якубова. Керемет. Дұрыс. Не ба. Нет. Чего? Не ба. Дательный падеж. Дать чему? Не. Қалай болады окончание? Дать чему? Дательный падеж. Угу. Кетті. Бір дұрыс жауап, екінші дұрыс жауап, үшінші. Угу. Жарайсыздар. А, Б, Д дұрыс жауап берді. Бірінші болып, не будет. Керемет. Гүлбану, Әділбек, Атажанова. Атажанова всегда жауап беру отырды. Алтынай дұрыс жауап беру жатыр. Угу. Жарайсыздар, дұрыс, не бу болады. Кеттік. Винительный падеж. Винить что? Вижу что? Вижу что? Қалай болады окончаниесі? Угу. Дұрыс. Угу. Дұрыс. Кім дұрыс жауап берді бізде? Балнура дұрыс жауап берді. Видеть небо деп жауап берді, е? Небо болады. Видеть что? Небо болады. Нора дұрыс жауап берді. Атажанова дұрыс жауап берді. Випқанат дұрыс жауап берді. Видеть что? Небо болады. Керемет. Жарайсыздар. Дальше. Творительный падеж. Творить. Думать. Ой, точнее, творить чем? Доволен чем? Угу. Угу. Доволен чем? Біз уже творительный падежге көштік, кеттік. Алтынай Берекетова, жарайсыз. Доволен небом болады. Чем? Небом, я? Сараукенова, жарайсыз. Рахат, жарайсыз. Випқанат. Керемет. Жарайсыздар, дұрыс. Енді предложный падеж, соңғы падежіміз. Думать о чем болады? Думать о чем? Осыған дұрыс жауап берсек. Бұл жерде қиын ештеңе шырақ, я? О небе. Үхін. Алтынай Берекетова. Жарайсыз, өте жақсы. Самая активная. Атажанова, Витқанат, Фироза, Айнагүл, Татика. Керемет. Асия. Үхін. Жарайсыздар. Дұрыс. Толығымен дұрыс. Үхін. Енді туры осылай, сіздер үшінші склонениені өздеріңіз отырып, талдаңыздар, үшінші склонениеге жататын сөздер білесіздер ғой, нөлевое окончание, женский родға жататын сөздер, соңында мягкий знагы бар, иә? Мысалға, дочь, соль, мышь, ночь, иә? Сіздерге сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Эфир сақталады. Эфир сақталады. Сұрақтарыңыз бар ма курсқа байланысты? Бүгінгі біздің талқылаған тақырыбымыз ол склонение имен существительных. Бұл ең маңызды тақырыптардың бірі, көп адамдардың қиналатын тақырыбы. Сіздерге барлығы түсінікті болды деп ойлайым. Егер үлгермеген қатысушылар болса, міндетті түрде сақталған прямой эфирді қараңыздар, хорошо?
курстың бағасына байланысты сіздер дайректке шығыңыздар, сіздер телефондарыңыз қалдырыңыздар номерлеріңізді, сіздермен обязательно менеджер хабарласады және бағасын айтатын болады. Ағырке поддержка туралы мен сіздерге жаңа айтып кеттім, барлығы сабақта бар, айтылды, иә? Соны қайттан қарап шығыңыз. Менде орысша үйренгім келеді. Үйренгіңіз келсе, обязательно біздің курсқа жазылыңыз, хорошо? Жақсы. Всем спасибо, с вами была я, Кинжа Малика Алтынбековна, преподавательница нашего курса по русскому языку. Всем спасибо. Думаю, что всем было понятно. Эфир обязательно сохранится у нас в страничке. Всем спасибо, до свидания.